қымбат ноутбук қой, қымбат. Бұның ішінде 300 мың теңге емес, бұның ішінде 5 миллион жатыр. 20 мың тоға бастадым. Действительно, мықты ноутбук енді 300 мыңға. Таза еңбектің иісі ғой, еңбектің наны дейді ғой. Мысалға бүгін маған қанша примерно 15 мың теңгедей түсті ғой. Сәлем достар, қалайсыздар? Сіздермен бірге Алишер және Досбол. Бүгін біз бір күннің ішінде қалай 5 мың теңге табу қажет, сол туралы айтатын боламыз. Ең бірінші мен өзім осы 14 жасымда Инстаграмға келдім, ең біріншінде. Солай Инстаграмда безендіру арқылы өзімнің күнделікті табысымды 4-5 мың теңге тауып жүрдім. Бір күні досжеттер келеді, короче. Кесешіне YouTube бар еді, YouTube'да движение тауып жатырмыз, анау мынау әншілер бар дейді да маған. Коллап. Мен барам ба қызық келемін, осылардың үйіне келемін, осы жерге. Bir qarasam ноутбуктың алдында бүйтіп ноутбуктың алдында шықпай отыр да. Движение. Сосын короче айтады, күніге қанша? $64 таптым дейді, бір күннің ішінде. Есептеп қарасам, примерно қанша? 30 мың ба сондай теңгеде, бір күннің ішінде 30 мың теңге. Не масқара да? Мен шок боламын. Күнде обедтен кейін осы жерде, обедтен кейін осы жерде. Видеоның соңында соны айта кетесіздер ме? $64 қалай табуға болатынын? Жалпы міндетті түрде айтамыз оны. Адамдар пайда қалсын, өздеріңді таба жүрсіңдер да. Главное айтамыз ғой. Вот соны видеоның соңына дейін көріңіздер. Сол кезде қалай табу қажет, не істеу қажет, сол туралы айтатын боламыз. Лайк басып тіркеліп отырыңыздар, Өте дұрыс айтасың. Сосын жаңағы айтайын, осы үйге келдім, енді таңертеңнен обед кетіп менде сабақ болатын. Сабаққа барып келем, кешке дейін осы үйде отырам, мына жақта жұмыс істеп, движение. Телефонға алып келем, анау істейміз, каналдар ашамыз, монетизация жеткіземіз, канал ашамыз, монетизация жеткіземіз. Сол арқылы айына примерно қанша таптық? $1000 таптық қой. Примерно 480 мың теңге дейді, 490 мың теңге дейді. Үйде отырып без расход ешқайда бармайды. Короче, сабақ бітеді, шай каникул басталады. Айтады, что-то мен таңертеңнен кешке дейін кесешін айқа дейді да, жұмыс істейік, ұйықтамайық, $1000 емес, $2000 табайық, айына миллион шығарайық деп айтады досым. Пақат етейік кәдімгі. Бірінші шай каникулдың бірінші айы істедік, допустим, біраз ақша таптық. Екінші ай істедік, тағы да таптық та. Шай каникул басталды, сол кезде бір шетелден менің бір ағам келді. Маркетолог, таргетолог жалпы курспен асады да. Үшінші айдың басында келді шетелден. Что там қалайсыңдар жігіттер, не движение, анау мынау деп өзінің маған жаңағындай проектін ұсынады да. Осындай курсым бар, YouTube каналым бар, обучающий YouTube канал, анау мынау 16 мың подписчик бар дейді. Аяқта қараймын, ананың бір видео 163 мың просмотр жинаған. Просто оның преимуществосы ол өзінің қолынан түсірген, өзінің видеосы, өзінің дауысы, өзінің брендін қолданған да. Сол арқылы ол пәленбай просмотр жинаған да. Солай брендін қалыптастырған. Сосын короче айтады, жігіттер, короче, менде курс бар дейді да. Курс бар, соларды сатуың керексің дейді маған. Басында енді ол кезде менің жасым 14-те болғаннан кейін маған ешкім сенген жоқ та. Мына Досбол бауырыма тапсырды, короче, сен короче, мен саған нөмірлерін бәрін берем, сен сат, сен өзі хабарлас, движение жаса, ақша тап деді да. Сосын мен айтамын, енді ол кезде жас болдық қой, бүйтіп кішкене бүйтіп келеміз да, басымыз тығамыз, братан бізге де жұмыс берса деп та, бізде хабарласайық, бізде үйленейік дейді да. Сол кезде короче бір братан деді да, сен де әр затты басыңды тыға бермеші дейді да маған да. Сол маған кәдімгі миыма кіріп, намысымды оятып, мотивация болды дейсің. Мотивация болды да, осыған берген нөмірлерін бәрін өзіме алып алдым, короче. Досым маған бер нөмірлерін бәрін мен өзім хабарласам дедім да. Допустим, мен саған өзімнің сен сатқан, допустим, сен берген нөмірлерден мен сатайын, соның 50%-ын саған беріп отырам дедім да. Сен просто маған қарап отыр болды деймін да. Бұтыр келістік, осылай қол астық та бастап кеттік, короче. Бірінші күн нормаль болған жоқ, екінші күн дүрледік, шошыттық, енді өшіріп саған кездерде болды. Адаммен сөйлесу оңай емес жалпы айтқан. Жалпы басында өте қатты қиындықтар болды, мен айтып жеткізе алмаймын оны да. Сосын дос кетеді, короче, өзің айналыса бер, менің уақытым жоқ дейді. YouTube-пен басқа жұмыстарым көп болды мен. Жалпы YouTube-ның движениесі ғой бұл да. Айтады, сен өзің істей бер дейді да, мен яқта YouTube бар, анау мынау әншілер, солармен жұмыс істей беремін дейді да. Сосын мен полный бәрін өзім кірсем, короче. Ол кезде 14 жасында болғаннан кейін менде просто мына обычный телефон болды, ішінде единица да болған жоқ. Wi-Fi болды, сол Wi-Fi-мен аудиозвонокпен клиенттермен сөйлесетін едім. Былай робот сияқты сөйлесетін едім. Қалайсыңдар, сәлеметсің бе? Осындай курстар бар деп робот сияқты сөйлесін да. Сату скриптінен. Сату скриптінен. Солай сөйлесіп бір клиентке саттым ғой, бір клиентке. Ол кезде, короче, қанша? Предоплатасын алдым ғой, 5 мың теңге деймін аға. Айтам, братан, что там, 5 теңге таптым, анау, мынау, предоплата төлеп қойды деймін да. Молодец дейді ана кісі.
мен сатқанға сенбейді да, как будто досик сатты деп ойлап жүрген ғой. И полный хабарласам, братан, осындай аудиозвонокпен хабарласып жатыр едім, единица жоқ етіп бола ма дейді да, айтады маған. Басың істей ма дейді да маған, басың істей ма? Аудиозвонокпен мүлдем звондама, единицамен звонда дейді да маған. И сол сөз маған қатты тиіп кетті, мен намысталдым да, қайттым, тоқтамай аудиозвонок, и солай 30 000 теңгелік продажаны жасадым. И 50 000 кетті, 100 000 кетті. И солай 3 ай каникул полностью бітті, сабақ басталды, ана братан қайттан өзінің шетеліне оқуға кетті. И солай бәрі қайттан тоқтап қалды. И сосын примерно оқу басталғаннан кейін 2 ай өтті. И маған хабарласады, чо там, Алишер, қалайсың, анау, мынау, не қылып кетті, жұмыстан шығып кеттің ба дейді. И мен ол кезде қайттан ютубқа келіп, мына досиктармен бірігіп қайттан жұмыс істеп жатыр едік. И маған хабарласады, короче, айтады, келсе Алишер дейді. Тағы да келсейші мына полный бәрін өзім үйретемін. Өзім қалай сатады, солардың бәрін үйретемін дейді. И бір күні келеді, короче, шетелден тағы да. Мына келеді да, отырған ноутбугын алып келген, пәленбайым қалған, 400 000 500 000 қалған. Қолында Samsung бар енді. Қанша? 400 000 ма, 300 000 ма? 300 000 ма алған қателеспесем. И айтады, короче, 3 ай каникулда мен саған айтпай 500 000 теңге таптым дейді да. Қалай деймін? Мен өзім саттым дейді да, өзім саттым, сенесің ба, өзім саттым дейді да. Менің қазір қолым бос емес, клиенттер ағылып келіп жатыр, күніге келіп жатыр дейді да. И мен саған өзім қалай сөйлесем, соның бәрін бір аптаның ішінде үйретем дейді да. Бір аптаның ішінде үйреніп сата алмасаң, жұмыстан шығып кет дейді да маған. Прям сөйтіп айтты ғой. Жұмыстан шығып кет егер істегің келмесе дейді да. Мен саған действительно бір апта мүмкіндік беремін дейді да. Соның ішінде сатып үйренбесең, жаңағындай жақсы сөйлеп үйренбесең, жұмыстан шығып кетесің. Мен вообще жұмыс істемей ақ қой деп айтты да. Ол кезде досикке де сондай мүмкіндік берген, короче. Мен саған нөмір беремін, саған да үйретемін деген. Бірақ досик ол кезде білмеймін, қызығушылығы болмады ма, ниеті болмады ма, в общем, тастап кетті да. Бірақ менде мынандай ниет болды да, мен сатамын және сатамын деген да. И сатып бастадым. Бір апта емес, 3 күннің ішінде нәтиже көрсетіп, өзімнің қанша 34 990 теңгелік курсымды полный наличкаға саттым, короче. Ана братан шок қой, короче. Қалай. Сен өзің курсын сатып кеттің ба ең соңында? Ол ең соңына қарай да, қазір ана кісінің курсын саттым. И короче, күнде обедтен кейін келем да, YouTube енді екінші қалтада тұр ғой, енді екінші нәрседе жұмыста. Ана братаннан келеді, ноутбук ұстауға, пұтыр күнде 10 клиент, 100 клиент, 50 клиентке дейін күніге хабарласып. Не курс ол? Не нәрсе ол? Таргет курс қой, таргет курс. Instagram таргетинг курсы ма? Instagram таргетинг курс. Сұраныс көп па не даса сол? Сұраныс көп қой, енді білмеймін, братан, жолын білген ба, күніге пәленбай адам жазады, 50-60 адам жазады. Тіпті 120 адамға дейін жазған кездер болды да. Соларға үлгере алмаймын, айтыр, звондаймын, сатамын. И короче, жемен дамыған кезде айтады маған, Алишер, базар жоқ дедім да. Осы кезге дейін пәленбай миллион шығарып бердім дейді да. И мен саған атағаным болсын дейді да. 3 күн берем дейді да. 3 күннің ішінде 300 000 теңге тапсаң дейді да. Мен саған соның 1 теңгесіне тимей, барамда наличкаға ноутбук сатып алып берем дейді ғой. Мен сенбеймін, короче. Сенбеймін. Келесі күні басталады, короче. Түнгі 00 басталады, мен ұйықтамаймын. И на месте бір клиентке хабарласам 15 000 теңге түседі да. И мотивация ашылып кетеді ғой, мына жақта. Мотивация ашылып кетеді. Міне менің жаңағы ноутбугымды көрсетіп жіберейін. Осы ноутбукты сатып алдым міне. Новый дейсің ғой. Новый. Наличка бардым да, 300 000 теңге сатып алдым міне. Acer, иә. Енді досик сен сата енді осы. Құрдан басқа отпақ қой осы жерде. Ноутбук сатып алдым деген дейді. Жалпы осы ноутбук сатып алдым 300 000 теңгеге. 3 күннің ішінде 350 000 теңге таптым. 350 000. Түнгі 00-ден бастап кешкі түнгі 00-ге дейін отырдым ғой. Телефонмен отырдым, короче. Отырсам да телефон, тамақ ішсем де телефон, туалетте отырсам да телефон, сенесіздер ме? Күнделікті телефон. Клиентке хабарластым, саттым. И 350 000 теңге таптым да, 50 000 теңгесі мә братан дедім да, өзімнің ноутбугымды 300 000 теңге сатып алдым де. И жалпы сатып алғаннан кейін, ұстайды тағы да. Сатып алғаннан кейін ана кісі айтады, короче. Болды, мен саған 300 000 теңге ноутбук сатып алып бердім дейді да. И енді маған көшет дейді да. Енді менің арманымдағы бір машина бар дейді да. Сол машинаны 2 аптаның ішінде алайық дейді да. 2 аптаның ішінде алатын болсақ, iPhone алып беремін дейді да маған. 14 ба, 13 ба, сондай алып беремін дейді да. И 2 апта өтеді, 2,5 миллионда жинадық. И ана кісі 1,5 миллионға ма көлігін сатып алды. 1 миллион теңге өйтіп бүйтіп қалаға шаршаған машина сатып алдың ғой. Шаршаған машина сатып алды да, главный да. Мақсат болды да. Машина сатып алайыншы өз еңбегіммен дейді да. 2 аптаның ішінде 1,5 миллионға машина сатып алды деген не масқара да. 2,5 миллион таптыңдар ма? Не болды? 1,5 ба? 2,5 миллион таптық. 1,5 миллион сатып алды. 1,5 миллионға сатып алды. Түсінікті.
1,5 миллион сатып алды, сосын жаңағы қалған 1 миллион қарыздарына кетті, 500 мың теңге жаңағындай өздерінің пландарына кетті, и солай полный бәрі кетті, айфонда жайында қалды әйтеуір. Соңында компания жабылды ғой, короче. Машина сатып алдық та, ноутбук сатып алдық, и солай айтады, короче. Болды, Әлішер, компания жабылайын деп жатыр. Неге жапты ол? Енді өзінің арасында бір-екі себептер болып қалды. Түсінбеушілік. Негізі, действительно мен түсіндім да, қалай айына миллион табатын жолдарын бәрін білдім да, уже келесі айдан бастап действительно 5 миллион теңге табатын мүмкіндіктер болды да, бірақ айтты, короче, компания жабам деді да. Бірақ енді не үшін екенін айтпай ақ қояйын, бір себептер болды өз арасында. И солай жабылды. Ол сата алмағандықтан емес қой, да? Жоқ, сата алмағандықтан емес. Айына 4 миллион таптық қой, бір айдың ішінде. Бір айдың ішінде 4 миллион таптық та. Бірақ өзінің енді жеке басында бір-екі проблема болып қалды, соны шеше алмай компанияны жауып тастады. Мен бірақ действительно көзім жетті ғой. Айына 4 миллион полный воронкасы қалай сату керек, осының бәрі менің миымда тұр. Тіпті видеоға да түсіріп алғам, мынаның ішінде бар енді. Бұл мен үшін қымбат ноутбук қой, қымбат. Бұның ішінде 300 мың теңге емес, бұның ішінде 5 миллион жатыр. 5 миллион білесің бе? Информация. Қандай информация допустим, сондай. Енді айтсыш халыққа сондарын. Енді алдағы видеода шығарсыш. Алдағы уақытта ол туралы толықтай түсіндіремін, нөлден бастап қалай істедім, қалай саттым. Видеоға әрине енді лайк басып тіркеліп кететін шығарсыздар енді. Мынанша еңбекті бағаламасаңыздар енді білмеймін енді. Досты бағалаңыздар, қайта ұстап отыр ғой өйстіп. Қайта лайк басып тіркеліп кетіңіздер, Instagram парақшасы міне тұр, менікі міне тұр. Жалпы міндетті түрде лайк басып кетсеңіздер. Сосын жаңағы компания жабылды, короче, айтады маған, андай айтады. Действительно мен үшін өте қиын таңдау болды. Айтады, Әлішер, короче, мен компанияны полностью жаптым, енді сенде 2 мүмкіндік бар дейді да. Менімен бірге жұмыс істейсің дейді да, или болмаса өзің бөлек шығып компания ашасың дейді да. Бір күн ішінде ойлан деді. Бір күн ішінде ойландым да, бірақ пайда жоқ дедім да. Мен действительно көзім жетті, 5 миллион қалай табу керек, қалай істеу керек, солардың бәрі миымда болды да. Болды мәке, короче, қол алсық та, болды, ризамын, мен саған ризамын деді да, компанияны полный жауып тастадық, шығып кеттік қой, короче. Бөлініп кеттік та, бөлініп кеттік. Басталды, короче, менің дәуірім басталды деп айтсам да болады да. Қалай жаңа компаниядан шығып кеттім, солай на месте 10 адамға сату маманы бойынша сабақ беріп тастадым ғой. Әрқайсысы 10 мың теңгеден 10 адамға 100 мың теңге ғой. 100 мың теңге на месте 3 күннің ішінде пақ шығарып тастадым. Енді ол да бір айдың ішінде жоқ болып кетті ғой, енді анау-мынау расход деді да. Енді мен өзім жүріп тұрысымды, жаңағыда ішіп жеуімді жауып тұратын бір нәрсе керек дедім да. Пиндода сабағын бір күннің ішінде ойланып, дерске қылып, тема қылып түсірдім да. Соны ютубқа салдым, бір аптаның ішінде нәтиже көрсетті. Менде мақсат мынандай болды. ютубқа видео салам, соңында көктем үшін, яғни өзімнің Instagram парақшама шақырам, сол келген клиенттерге өзімнің сабағым сатып отырам деген мақсат болды да. Бір күн өтті, 2 күн өтті. Жалғасында? Иә, жалғасында. 3 күн өтті, 4 күн өтті. 4-ші күнде маған уже бір клиенттер жазып бастады да. Сол кезде шабыт менде действительно ашылып кетті ғой. Күніге 400 адам, 500 адам менің сабағымды көріп отырды да, ютубтан да. Содан маған күніге 15-20 адам жазды да. Солардың әрқайсысына 5 мың теңге, 3-4 мың теңге, 6-7 мың теңге сатылды. Күніге 20 мың таба бастадым. Тіпті 30 мың таба бастаған кездерім болды. 15 мың теңге таптым да. Жаймен тоқтай бастады да олдай. 6-7 болды, 8 мың болды. Солай ойлана келе бір жаңа скидка ұйымдастыруым керек дедім да. Жаңа скидка керек дедім да. Бұл қандай скидка да? Негізгі бағасы 10 мың теңге, бірақ 50% жеңілдікпен 5 мың теңге алыңыз дедім да. Солай нормальный күніге тағы да бір 30 мыңға дейін көтеріп алған кездер болды. Ол да құлады да. Енді көбісі біле бермейтін жаңа формула өзім ойлап таптым. Қандай формула? Ол мынандай. Негізгі бағасы, Пиндода сабағының бағасы 10 мың теңге, бірақ бүгін бізде жеңілдік. Кез келген бағада, любой бағада қалтаңызда қанша қаражат бар, соған бере салам деймін ғой, короче. Ана кісі любой бағаға ма деп маған таңғалады да. Любой бағада деймін да, артына қосып жіберемін да. 8-9 болсын, 7-6 болсын, 5-4 болсын, любой бағада аласыз дейсіз. Бір кісі айтады, аға, пожалуйста, 5 мың теңге бар еді, 5 мың теңге беріңізші, анау-мынау дейді. Осы мен енді түр бермей айтамын, короче. Все, жарайды, тәте. 50% жеңілдікпен 5 мың теңге бере қойын, алыңыз деймін да. Каспи голд жазып жіберем, пақ ақша түседі. Солай мен қайттан ақшаны действительно 20 мың теңге көтеріп алдым. Мысалға бүгін маған қанша примерно 15 мың теңге де түсті ғой. 15 мың теңге де түсті. Солай расходтарын жауып тастадым. Алдағы уақытта біраз проектпен айналысып жатырмын. Өзім кәсібімді аштым, компанияны аштым. Оны алдағы уақытта жаңағындай келесі подкасттарда толықтай түсіндіріп, таныстырып, тіпті көзбе-көз көрсететін боламын сіздерге.
Енді сіздермен бірге болған дос бол рахмет, менің ноутбугымды көтеріп ұстағанға міне. Действительно мықты ноутбук енді 300 мыңға таза еңбектің иісі ғой, еңбектің наны тапты дейді ғой, еңбектің наны тапты дейді ғой. Доспол не айтасың сен? Енді достар бір-екі ауыз сөз сөйлеп кетсең енді өзің енді ноутбукты ұстадың, еңбегің бар дегендей. Иә достар, әлшіреп тұтқандай сату маманын меңгеріңіздер және де ютубты да меңгеріңіздер. Бұл сату маманы мен ютуб ең мықты салалардың бірі жалпы достар. Сондықтан да видео ұнаса арнаға жазылып лайк басып қолдап отырыңыздар. Әлтер енді сөз кезегін сен Енді достар бар болайық, сату маманы болайық, ютубер болайық, бәр затты болайық. Главное ақша табайық. Сіздермен бірге болған Алишер және Доспол. Жоқ. Сіздермен бірге болған Алишер және Доспол. Видео ұнаса міндетті түрде лайк басып, тіркеліп, тіпті комментарий жазып кетіңіздер және келесі видеоны көру үшін маған міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Қош сау болыңыздар. Достар, мына видеоны міндетті түрде көріңіздер. Бұл жерде қалай 10 мың теңге табу қажет, сол туралы толықтай айтылған. Осы видеоны обязательно көріңіздер. Арнаға жазылып лайк басыңдар. Лайк басып, тіркеліп, міндетті түрде комментарий жазып кетіңіздер.